Шымкентте бизнес субъектісіне заңсыз берілген 1 гектар жер телімі мемлекет меншігіне қайтарылады. Әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы арқылы аукционсыз үлестірілген учаскеге қатысты сот үкімі шықты. Оған сай Байтерек көшесіндегі сауда орталығы сүріледі. Еске салайық, сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет өкілдері құрылыс саласына жүргізілген сыртқы талдау кезінде нысанның инвест жобаға жатпайтынын әшкере болған. Лауазымды тұлғалар оны бұрынғы иесінен мемлекет меншігіне алынып, өзгесі кәсіпкерлерге үлестірілген анықталды. Қазіргі таңда құрылысқа қатысты барлық шешім сот тәртібімен жарамсыз деп танылды. СПК Шымкент акционер қоғамы арқылы бұл 1 гектар жерді бұлар басқа кәсіпкерлер инвестициялық жоба ретінде ұсынған болатын. Алайда бұл талдаудың аясында бізге белгілі болғандай, бұл жоба инвестициялық проектке жатпайды. СПК-ның қызметкерлері, сонымен қатар жерді атқарушы органның қызметкерлері шығарған өздерінің шешімдері, жан жақты жасалған жұмыстары заңға қарамайшылық әрекеттерге жол берілген.